Халық қысқан тақымдікі. Демеймін, бар дүнием затырлығы. Ол рас, әкім шапан тігіп берді, көбейіп Шалқарбайдың жатыр құты. Осы шапаннан басқа менде ештеңе жоқ, айтып жүрген сөзімде ақылдікі. Жаңағы өзің айтқан тау тұлғамда кешегі Махамбеттей батырдікі. Уақытша тұра тұр деп жалға берген, тұратын баспанамда жақындікі. Қолымдағы қосы шек домбырада ауылдас термеші бір ақындікі. Атағым осы отырған халықтікі, шапаным үстімдегі әкімдікі. Көрдің, бенім өзімде ештеңе жоқ, аяқтағы туфлиде папымдікі. Әгигагым, әгигагым.